133 есеп, ауданы 36 сантиметр квадраттық төрт бұрыштың ұзындығының еніне тәуелділігіне есеп құрастырыңдар дейді. Бірінші, есеп мазмұнында қандай шама тұрақты? Есеп мазмұнында ауданы тұрақты. 36 сантиметр квадрат болған төрт бұрыштың ауданы ұзындығы ені өзгерсе де аудан сақталу керек. Келесі екіншісі, есеп мазмұнында төрт бұрыштың ұзындығы мен ені қандай тәуелділікте пропорция құрыңдар дейді. Біз білеміз, бір шама ұзарса, екінші шама кемейді. Бір шама неше есе ұзарса, екінші шама кемейді. Бірінші шама кемсе, екінші шама ұзарады. Осыған пропорция құрайық. Мысалы, есептен 36 болу үшін ұзындығы не болу керек? Мысалы, ұзындығын 12 деп алайық. Ал Б тең 36-12 көрсек, біршіге 3-ті 12-ді өтсек 36. Осындай ұзындығымен ені бар дейік. Енді қарандар, ені 3 болды, оны біз 3 есе көбейтейік, 9. Сонда жағдайда ұзындық қалай өзгереді екен? 3 есе болған кезде 12 болды, ұзындық, оны мына жерге жазамыз. Мына жерге x деп жазамыз. Енді x табамыз, 9x тең 36, 3-ті 12 өтем 36, x тең 36, 9-а бөлсек 4. 4 болды. Сонда ұзындығы 12 болған, ол 4 болып қалады екен. Яғни 3 есе кемей деген. Түсінікті ғой? Ені өскен кезде 3 есе, ұзындығы 3 есе кемей деген. Енді көрейік, 9 болған кезде 4 болды. Уже өзгеріп кетті. В тең 9 қылдырдық, сол кезде А тең 4 болды. Сонда сы неше болады? 9, 4 көрсек 36 болады. 36 сантиметр квадрат. Сақталды, иә? Ауданы сақталды. Мынау өзгерді. Басқаша өзгертсеңдер де болады. Өздері мысал келтіріп шығарсаңдар болады. 134-ші есеп. Автобус екі елді мекен арасында қашықтықты 60 км сағат жылдамдықпен 3,5 сағат жүреді. Егер автобус жылдамдығын 10 км сағат қартырса, осы қашықтықты неше сағат жүреді? Бірінші 60 км сағат жүріпті. Одан кейін неше км сағат жүрген? 10 км-ге арттырған, 10 км сағатқа. Яғни 60-қа 10-ды қосамыз, сонда 70 болған екен. Тең 3,5 сағат жүреді 60. Оны мына жерге жазамыз. 70 сағат жүргенде қанша сағат жүреді табамыз. X. 70x тең 60 пен 3,5-ті көбейтеміз. 210 болады. X табамыз. 210 70-ке бөлеміз. 3. Сонда 70 км сағат пен 3 сағат жүреді екен. Жауабы дұрыс. 135-ші есеп. Дайындалған мал азығы 75 сиырға 184 күнге жетеді. Егер сиырлар саны 40 сиырға өссе, осы дайындалған мал азығы неше күнге жетеді дейді. Яғни 40 сиырға өсті деген сөз, ол уже тез бітіп қалады деген сөз. Мынау азаяды деген. Енді 75 сиыр болған, 40-қа өскен, ол болады 25, 15, 115 болған. Тең 75 сиырға 184 күнге жетеді. Оны мына жерге жазамыз. 184. Тұсына жазбаймыз, ол кері пропорционал болады да, мына жерге жазамыз. Ал 115 сиыр қанша күн жетеді, ол x. 115x тең 75 пен 184-ті көбейтеміз. Екеуін көрсек 1800 болады. X тең 1800-ді 115-ке бөлеміз. Болады 120. Яғни сиырлар көбейген кезде 120 күн жетеді екен. Ал аз болған кезде 75 болған кезде ол 184 күн жетеді. 136-шы есеп. Тапсырманы 30 жұмысшы 6 күнде орындау керек. Тапсырманы межелеген күннен бұрын орындау үшін жұмысшылар саны 20%-ке арттырылды. Тапсырма неше күн бұрын орындалады? Бұл жерде бірінші 30 жұмысшы болған, 30 жұмысшының 20%-ін табамыз. Сонша жұмысшыға көбейеді. Ол үшін 20% табу үшін 30 бізді 100% деп аламыз. Ал 20%-ы x болады. X. 100x тең 600. X тең 6. 20%-ы 6 адам екен. 30 адамның 20%-ы 6 адам. 30-ға 6-ны қосамыз. Тең 36 адам болды. Енді мына жерге жаза берейін. 30 жұмысшы болған. Ол 36 жұмысшыға өскен. 30 жұмысшы 6 күнде бітірген. Оны мына жерге жазамыз. Тұсына емес. Ол кері пропорционал. Адам көбейсе, тез бітеді ғой жұмыс. Сонда мынау x болады. Табамыз. 36x тең 36-ға көбейтеміз. 180. X тең 180-ді 36-ға бөлеміз. Тең 5. Яғни 1 күн ерте бітеді екен. 6 күн 6 адам қосылса, 1 күн ерте бітеді. 5 күн деп бітеді екен. Жауабы 5 күн.
мына жерде тапсырма неше күн бұрын орындалды дейді. Яғни 6 күнде орындалса, 30 жұмысшы орындалса, енді 5 күнде орындайды екен. Сонда болады жауабы 1 күн бұрын. Жауабы 1 күн бұрын. 6-тан 5-ті алса, 1 қалады. Жауабы 1 күн бұрын болады. 137-ші есеп, моторлық қайық өзенде ағыспен жүзіп, А пунктінен Б пунктіне 2,5 сағатта барады да, 3 сағатта қайтады. Моторлық қайықтың ағыспен жүзгендегі жылдамдығы 20,4 км сағат. Ағыс жылдамдығын табыңдар дейді. Мына жерде А пункті болсын, мынау Б пункті. Осы ағыспен жүрді дейік, былай қарай. Иә, ағыспен жүрді. Ол 20,4 км сағат дейді. 20,4 км сағат. Ал былай ағысқа қарсы жүрді, ағысқа қарсы жүрді. Сол жылдамдықты табады екенбіз. Және мынандай ағыспен жүрген кезде 2,5 сағат жүріпті. 2,5 сағат. Ағысқа қарсы жүрген кезде 3 сағат жүріпті. Мына жазып қояйын. В тең бізде 20,4 км сағат. Бұл деген не білдіреді? В тең бұл. В қайық қосу В ағыс. Екеуін қосқандағы. Және В ағысты біз табу керекпіз. Енді 20,4 болған кезде В жылдамдық. Ағыс пен жылдамдығы белгісіз. 20,4 болған кезде 2,5 сағат жүреді. Оны яғни мына жерге жазамыз. Кері сағат, керісін. Ал 3 сағат мына жерде тұрады. Енді ағыспен жүргендегі қайық аса қарсы жүргендегі қайықтың жылдамдығын табамыз. Анау ағыспен жүргендегі қайықтың жылдамдығы. Екеуінің айырмасы не балалар, білеміз бе? Ағыспен жүрген кезде қайықтың өзінің жылдамдығы болады және ағыстың жылдамдығы болады. Екеуі қосылады да тезірек жүреді. Ал ағысы қарсы жүрген кезде қайықтың өзінің жылдамдығынан керісінше ағыстың жылдамдығы қарсы шығып азайтады. Ол өзінің жылдамдығы даже азаяды. Сондықтан ағыстың жылдамдығын табу үшін бірінші ағыспен жүрген қайықтың жылдамдығын табу аламыз. Бұл жерде енді ортаңғы мүшелерін көбейтеміз. 3 пен 2, 3 х болады. Тең 20,4-ке 22,5-ті көбейтеміз. Тең көбейтсек 51 болады. Бұл жерден х табамыз. Х-тен 51-ті 3-ке бөлеміз. Ол 17. Біз нені таптық? Ағысқа қарсы жүргенді таптық. Ол бізде мынандай білдіреді. В тең, В қайық, азайту, В ағыс. В екі деп қойын, В бір болсын. Так, В бір. Енді бізге нені табу керек? Мына ағыстың жылдамдығын табу керек. Так, түсініп отырсыңдар ғой балалар. В2 ол жаңа ағысқа қарсы жүрген жылдамдық, В1 ағыспен жүрген жылдамдық. Енді ағыспен жүргенде, ағысқа қарсы жүргенде ол бізде белгілі болды мәндері. Яғни жазып қояйық. В қайықтікі, В ағыстікі. Екеуін қосқанда 20,4-ке берілгені бойынша. Енді В қайық, одан азайтамыз ағыстың жылдамдығын. Ол тең жаңа ғана таптық 17-ге тең болды. Енді осы жерден В қайықты тауып алып, екінші неге қояйық? Екінші теңдеуге қояйық. Да, В ағысты табайық. Яғни мына жерден В қайық неге тең соны табайық. В қайық тең 17 азайту В ағысқа. Енді осыны апарып мына жерге қояйық. Мына В қайықтың орнына. Болады сонда 17 азайту Азайтымыз қосу ғой мына жерде, қосу. Қосу В ағыс, қосу В ағыс тең болады 20,4. 2 В ағыс болады. 2 В ағыс тең 20,4 мына жаққа 20,4 азайту 17 болады, иә? Сонда болады 20,4-тен 17-ні алсақ, 3,4 қалады. Енді В ағысты табу үшін 3,4-ті 2-ге бөлеміз. В ағыс тең 3,4-ке бөлсек 1,7. В ағысты таптық. Ол 1,7 км бөлінген сағатқа тең. Жауабы 1,7 км тең 1,7
километр бөлінген сағат.